Астанада бочадан республикалық жарыстың жеңімпаздары марапатталды. Ашық турнирге еліміздің 10 аймағынан 70 спортшы қатысты. Тартысты бәсеке Сұлтанбек Орынбасаровты еске алуға арналды. Ол осы спорт түрінен Қазақстандағы тұңғыш жаттықтырушы. Тақырыпты Нұрсұлтан Мұхамеджан жалғастырады. Жетісу өңірінен келген Қуаныш Асқарбеков жалпы командалық және жекелесінде бірінші орынға ие болды. Ол осы спорт түрімен бір жыл бойы айналысады. Соған қарамастан республикалық және халықаралық жарыстардың бірнеше дүркін жеңімпаз атанып үлгерді. Арманы Паралимпиада ойындарында ел намысын қорғау. Республикадан басап, Азияны жеңгім келеді, мирді жеңгім келеді және олимпиадаға да барып. Сұлтанбек Орынбасаровты еске алуға арналған ашық турнир осымен үшінші жыл қатарынан өткізілді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қатысушылар үшін елішілік жарыстың маңызы жоғары, яғни ұлттық құраманың кәсіби деңгейін арттыруға, параспортшыларды ынталандыруға мүмкіндік зор. Боча спорт түрі паралимпиадалық спорт түрі, сондықтан әр халық аралық, әр республикалық жарыс, әр спортшыға үлкен мүмкіндік береді. Енді әр облыста осындай жеке боча спорт түрінен федерация болса, әрине сол өңірде тұратын спортшылардың мүмкіндігі көбірек болады. Сенат төрағасы әрі боча федерациясының президенті Мәулен Әшімбаев жарыстың жабылу салтанатына қатысып жүлдегерлерді құттықтады. Инклюзивті саясаттың нәтижесінде мүгедектігі бар жандар мүмкіндігі молайып, тең құқығы қалыптасып келе жатқанын айтты. Біз ерекше спортшыларды даярлау және жаттықтырушылар құрамын күшейту бағытындағы жұмысты жалғастыра береміз. Бұл істе өңірлерге басымдық берілетін атап өткен жөн. Біз боча спорт түрін дамытудың негізгі екі бағытын белгілеп алдық. Біріншіден, әлеуеті жоғары параспортшыларды қолдаудың және олардың ірі халықаралық жарыстарға қатысуын қамтамасыз етудің маңызы зор. Екінші перспективалық бағыт баршаға арналған боча тұжырымдамасы. Боччадан республикалық ашық турнир 3 күнге созылды. Алғаш рет еліміздің 10 өңірінен келген 70 қатысушы жеке жарыстармен қатар командалық және жұптық сында бақ сынады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрғали Мамырбаев, 24 KZ.